Армысыздар, қадірменді көрермен, кешкі жаңалықтар студияда мен Шалқар Тұрмұхамбет, сурдадырмада Айгүл Жұмашқызы. Балқаш ауданының аграрлы салада әлеуеті зор. Егін мал шаруашылығымен қатар тамытуға қолайлы өлке. Облыс әкімі Марат Елеусізұлы мұны осы аймаққа сапары барысында тағы бір ескере айтты. Маңызды ирригациялық газбен жабдықтау нысандарын аралап, орталықтағы әлеуметтік мекемелер қызметінде көріп келді. Балқаш ауданында 28350 гектар суармалы жер бар. Олар өзен арқылы және екі канал арқылы сумен қамтылады. Бірі Тасмұрын магистралының арнасы 15000 гектар аумақты алып жатыр. Соңғы жылдары су тапшылығы зардабы сезіліп жатыр. Сондықтан олқылықты оңалту үшін жобалық смета құжаттары әзірленуде. Жоба шеңберінде суды қабылдау мақсатында 5-ші және 6-ші шлюз салынбақ. Мұндағы мамандар сөзінше суару көлемін арттыру үшін үрмелі су асты бөгетін салу қажет дейді. Сонда су деңгейін 3,5 метрге дейін көтеруге мүмкіндік тумақ. Өңір басшысы жобаның қымбаттығына қарамастан оны іске асыру өте маңызды екенін атап өтті. Қолдау білдірілетінін жеткізді. Смета уже все готово. Сметалық құжат дайын, тек экспертизаны тапсыруымыз керек. Шамамен құны 1 миллиард теңгенің жобасы. Біз 2014 жылдан бері осы су тапшылығының зардабын тартып, қиналып келеміз. Біз суға қол жеткізуіміз үшін барлық күшімізді салып жатырмыз. Тіпті дамбыны жауып, су деңгейін көтеруге тура келді. Бірақ қазір осы дамбыны бекіткеннің арқасында ғана қажетті суды алып отырмыз. Сапар барысында әкім газ тарту станцияларына да бас сұқты. Мамандар сөзінше жылыту маусымына дейін аудандағы 28 елді мекеннің 10-ы газға қосылмақ. Ал қалған бөлігі алдағы 2 жылда кезең-кезеңімен көгілдір отынға қол жеткізбек. Марат Сұлтанғазиев аудан орталығындағы оңалту орталығының жұмысымен де танысты. 4000 шаршы метрлік ғимаратта 14 қызметкер ғана қызмет көрсетеді екен. Алдағы уақытта бұл орталықтың жұмысын жандандыру көзделіп отыр. Бүгінгі таңда нысанда ағымдық жөндеу жұмыстары жүргізілді. Болашақта қажетті мамандарды тарта отырып, орталық жұмысын күшейтуге күш салынбақ. Сәйкесінше төсек орын санын 150-ге жеткізу жоспарда. Біз оңалту орталығында көрдік. Толық көлемде қолданылмаған нысан екен. 4000 шаршы метрлік нысандар қазір 16-15 адам жұмыс жүргізіп жатыр. Мүмкіндігін молайтуымыз керек. Білеміз, қазір қоғамда мүмкіндігі шектеулі адамдар мен балалар көп. Біз оларға жағдай жасауымыз керек. Осындай үлкен оңалту мекемелері облысқа қажет ақ. Өңір басшысы бас сұққан тағы бір нысан дене шынықтыру сауықтыру кешені. Мұнда 500-ден аса балалар мен ересектер спортпен шұғылданады. Қажетті жағдайдың барлығы жасалған. Сонымен қатар Марат Сұлтанғазиев өткен жылдың күзінде құрылысы басталған жалға берілетін тұрғын үйлер орналасқан аумаққа да барды. Мемлекет есебінен салынып жатқан 30 баспанаға бюджеттен 759 миллион бөлінген екен. Жыл соңында қолданысқа беріледі деп жоспарлануда. Өздеріңіз білесіздер, енді үй мәселесі қазір өте күрделі болып тұр. Мынау Балқаш ауданы кішкентай ғана аудан, соның өзінде 500-ден астам халық кезекте тұр. Басқа бюджеттік сферада жұмыс істеп жатқандары бар. Сол себептен мынау енді кішкентай ғана бір шағым аудан болып жатыр екен, ары қарай да жалғасын табады. Балқаш ауданында халық саны аз, алайда агросаланы дамытуға мүмкіндік орасан. Өзге де салаларды дамыту үшін аудан жұртшылығы әрекеттенуде. Әрекетте берекет барын ескерсек, аймақ болашақта әлеуметтік әлеуетін оңалтары сөзсіз. Облыс басшысы да аймақты дамыту үшін барлық жағдай жасалатынын айтады. Меруерт Қыдырбайқызы, Жандос Назарбаев, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Алматы облысында жылына 9000 тонна балық өндіріледі. 2030 жылға қарай бұл көлемді 25000 тоннаға жеткізу жоспарланып отыр. Осыдан ақ балық шаруашылығы Алматы облысындағы перспективалы саланың бірі екенін түсінуге болады. Саланың жемісті дамуы үшін өңірде балық өсіруге арналған өзендер, көлдер мен басқа да су айдындары кеңінен зерттеліп, инвесторлар үшін жағдай жасалуда. Елде шілденің 2-ші жексенбісінде балық шаруашылығы саласының қызметкерлер күні аталып өтеді. Алматы облысының басшылығы балық шаруашылығының дамуына үлес қосып жүрген еңбегі елеулілерге құрмет көрсетті. 15 сала маманын марапаттады. 10 адамның кеудесіне төсбелгі тағылды. Тағы үшеуіне Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің құрмет грамотасы табысталды. Ал екі қызметкерге балық шаруашылығы комитет төрағасы атынан алғыс хат ұсынылды. Айта кетейік, өңірде осы салада 50-ге жуық маман қызмет етеді. Балық шаруашылығымен айналысатын адамдарға
мемлекет тарапынан көмегіміз де бар. Ол жаңағы субсидияларымыз 150 миллион жаңағы балық аквакультура дейміз, аква мәдениетін өндіруге 150 миллион қарастырылған, және 450 миллион жаңа инвестиция жасайтын, инвестиция жасаса, соларды жартылай өтіп беретіндей субсидия 450 миллион қарастырған болатымыз. Сондықтан инвесторларды шақырамыз, инвесторлар келсін, біздің өңір өте қолайлы болып келеді жаңағы балық шаруашылығын мен айланысуға қолдау да бар. Шілде айының екінші жексенбісі балық шаруашылығы саласындағы қызметкерлік күн деп саналады, аталып өтеді. Аталған мейрамға биыл аталған мейрамды балық шаруашылығы инспекция қызметкерлері кәсіби балық аулаумен айналысатын және балық өсірумен айналысатын халқымыз тойлайды. Бүгінгі осы биыл Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрінің төсбелгілерімен және құрмет грамоталарымен Алматы облысының 15 азаматы марапатталып жатыр. Алматы облысында тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын жүзеге асыру үшін инвесторларды тарту жұмыстары қызу. Оның қарқын алуы мен өңірдегі электр қуатымен қамтамасыз ету және су құбыры желілер жаңартылып табиғи монополия саласы қызметкерлерінің жалақысы көтеріледі. Бұл туралы брифингте сала мамандары айтты. Тарифты инвестицияға айырбастау бағдарламасы жылжымайтын мүлік иелері есебінен салаға инвестиция тартуды. Табиғи монополия саласы қызметкерлерінің еңбекақысын арттыруды көздейді. Мұнымен қоса салаға озық инвестицияларды енгізуді қарастырмақ. Қазірде Алматы облысында жобаға инвесторларды тарту жұмыстары қызу. Жалпы бастаманың іске асуымен 2025 жылға қарай қуаттылығы 77,15 мегаватт болатын 12 жоба ашылады. Бұл отандық өндіріс құрылымындағы жаңартылатын көздерден энергия өндіру үлесін 21%-ға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Бұл оказание качественных услуг. Облыста 384 елді мекен болса, оның 124-і жеке инвесторлар есебінен газдандырылды. Тариф бойынша орташа баға метр кубына 32 теңге. Газ құбырының ұзындығы 1369 шақырым. Тарифті инвестицияға айырбастау жобасы аясында 145,9 миллиард теңге қарастырылмақ. Іле ауданында газ энерго тренд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі газ турбиналық станция салат, жалпы қуаты 400 мегаватт. Қонаев қаласы тұрғындарының 91% кәрі жүйесімен қамтылған. Қаланың кәрі және тазарту құрылысы 1968 жылы салынған. Бүгінде нысандардың тозу деңгейі шамамен 90%. Брифингте төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында кәріздік тазарту қондырғыларын қайта құру жұмысы жүргізіліп жатқаны айтылды. Жоба 2 жылға жоспарланған. Және біздің басты мақсатымыз негізсіз тарифтің өсуіне жол бермеу. Қазір таңда енді айтып кеттік қой, бізде мынау базовый субъектілер болады. Бұл Қонаев су арнасы, Талғар су, Талғар Қонаев су болып табылады. Бұл жерде Қонаев су бойынша жерлерін тозу қазір таңда 80%. Бұны өз кезегінде қазір инвеститтік бағдарламамен бізге шығып жатқаны бюджеттен қаралған сома 342 миллион. Инвестиция жаңағы тарифтен түскен инвестицияға бөлу өзгізіледі дегендегі 130 миллион теңге құрайды. Және Талғар судікі де сол 150 миллион теңге көлемінде. Мамандардың айтуынша Алматы облысының әкімдігі халықты коммуналдық қызметпен сапалы қамтамасыз ету үшін барлық шаралардың жүзеге асуын қатаң бақылауда ұстамақ. Айта кетерлігі, Алматы облысында табиғи монополиялар субъектілерінің тізімінде 102 нысан бар. Олар тауарлық газды тасымалдау, электр энергиясын беру, жылу энергиясын өндіру, сумен жабдықтау және кәрі жүйесімен қамту сынды 127 қызмет түрін көрсетеді. Амина Құдайберген, Хан Ахметханов, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Ел аумағындағы 200-ден аса жер су атауы моңғол қалмақ тілінде аталған. Бұл туралы саяси ғылымдарының докторы Жомарт Сымтықов Кеген ауданында өткен халықаралық конференцияда мәлімдеді. Айтуынша, ондай топономикалық атаулардың басым бөлігі Алматы облысы мен Шығыс Қазақстан өңірінде кездеседі.
Профессор Жомарт Сымтықовтың айтуынша, Алматы облысындағы ауыл аймақ атауларынан бөлек тіпті бірнеше аудан орталығы да түптеп келгенде қазақ тілінде аталмаған. Мәселен, Кеген, Қаскелең, Шонжы атаулары түрлі тарихи кезеңдерден қалған өзге ұлт өкілдерінің тіліндегі сөз. Сондықтан ғылыми тәжірибелік жиын барысында оларды қайта атау мәселесі кеңінен талқыланды. Қазірдің өзінде мемлекетіміздің аумағында тікелей моңғол қалмақ тіліне қалған 217 топонимикалық атаулар бар екен. Демек, бір кездері жоңғарлардың үстемдігіне байланысты қойылған атаулар елімізде әлі үстемдік етіп отыр деген сөз. Ол туралы еліміздің буферлік аймағы болып есептелетін әсіресе Шығыс Қазақстан облысындағы жерсу атаулары мен Алматы облысының осы аймақ жерсу атауларында көптеп мысалдар келтіре беруге болады. Мысалы, Нарынқол, Байынқол, Сүмбе, Қамалған, Қаскелең тізе берсе толып жатыр. Осы атаулардың барлығы осылармен тікелей байланысты. Конференцияда сөз алған бірқатар тарихшы аталмыш мәселеге қатысты өз ойларын ортаға салды. 1920-1930 жылғы Алматы облысының әкімшілік территориялық бөліністері жайлы баяндаған Зиябек Қабылдинов Еңбекші Қазақ ауданының атауын өзгертуді ұсынды. Сондай-ақ ел аумағындағы облыстар мен бекіністерді қайта атаудың қажеттілігі мен маңызын айтты. Мына облыстардың атаулары: Батыс Қазақстан облысы дейді, Солтүстік Қазақстан облысы, Шығыс Қазақстан облысы дейді. Бұл әрине советизмдер. Өткен жылдарда оңтүстік Қазақстан облысы біз президенттің инициативасымен қолдауымен Түркістан облысы алып жерді. Осындай өзгерістер енді келесі қадам табу керек деп ойлаймын. Екінші мәселе, құрметті алаштың азаматтары, мына бекіністер. Мысалы, Петропавл қаласы бекінісі 1752 жылы салына бастады. Сол кезде Петропавлдың атымен қойды. Өкінішке орай сол бекіністер бүгінгі күні сақталды. Бұдан бөлек жиын барысында сөз алған Ресей ғылым академиясының мамандары ашаршылық кезеңінде қазақ жерінде қоныстанған отандастары туралы тарихи фактілермен бөлісті. Айтуларынша, бұл тақырып әлі де зерттеуді қажет етеді. Тема русских в этой трагической истории. Бұл трагедиялық кезеңде қазақ жерінде көз жұмған Ресей азаматтары туралы тақырып әлі де толық зерттелмеген. Тарихи ақпарат пен мәлімет аз. Десе де олардың басым бөлігі Семей мен Алматы облысында қоныстанғаны мәлім. Оған қоса көбісі Қытайдағы Цинзянға көшкені анықталған. Қазақстанда аталмыш тақырып кеңінен зерттеліп, ғылыми айналымға енгенін білеміз. Сондықтан мұндағы тарихшылармен тәжірибе алмасқаныма қуаныштымын. Айта кетейік, Ұлы даланың ұлы есімдері атты конференцияға Ресей, Қырғызстан, Алматы қаласы мен өңір аудандарынан келген тарихшылар қатысты. Бұл жиын наурыз айында Ұйғыр және Кеген аудандарында өткен ғылыми экспедицияның қорытындысы. Ақбота Оралғыз, Айдос Қалиев, жетісу арнасы, Алматы облысынан. Мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігі кеңейеді. Алматы облысының орталығы Қонаев қаласында тең қоғам қолдау орталығы ашылды. Бұл өңірдегі мүгедек азаматтарды қолдауға арналған алғашқы мекеме. Қуанышты сәтке қатысып қайтқан тілшіміз Алмат Хамит жалғастырсын. Тең қоғам атына заты сай болмақ, мүмкіндігі шектеулі жандарды өзгеде қоғам мүшелерімен теңестірмек қажеттілігі бар. Өйткені бұл облыстағы жалғыз әрі алғашқысы. Салтанатты ашылу рәсіміне өңірлік жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Айгүл Ахметова арнайы келді. Орталықтың ашылуымен құттықтап, оған мұрындық болғандарға алғысын білдірді. Артынша ақсақалдар бата беріп, тұсауы кесілді. Орталық мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс негізінде жүзеге асып қолданысқа беріліп отыр. Мақсаты мүгедектігі бар азаматтарға қолдау көрсетіп, олардың өмір сүру сапасын жақсарту, заман талабына сай тез бейімделіп кетуіне жағдай жасау, өмірге деген құштарлығын, қызығушылығын арттыру, кез келген мемлекеттік бағдарламаларды жіті түсіндіру болып табылады. Бұл өз кезегінде өте қолайлы орта болмақ, дейді Ләззат Салықова. Что такие центры на самом деле должны быть? Мүгедек адамдардың психологиясы мүлдем бөлек болып келеді. Сондықтан да оларды қолдауға арналған мұндай орталықтар керек ақ. Қазіргі таңда мен айтар едім, қолдау мекемелері жоқ. Менің білуімше, Алматы, Талдықорған қалаларында бар. Қонаевта енді ашылды. Бұл мемлекеттің бізді мүгедектерді қолдауы деп білемін. Рахмет.
Тен қоғамда білікті жеті маман қызмет көрсетеді. Психолог, заңгер мен әдіскерлер келушілерге 8 мемлекеттік қызмет бойынша 22 бағытта кеңес беріп, жол сілтемек. Мемлекеттік тапсырысты орындаушы Омтылыс Кью жастар қоғамдық бірлестігі үкіметтік емес ұйымның ұйымдастыруымен мүгедектігі бар азаматтар дәл осы жерден қажетті арбалар мен жеке гигиеналық заттарын жеңілдікпен сатып ала алады. 43 мыңға жуық мүгедегі бар өңір үшін бұл суға түскен тамшыдай ғана. Сондықтан осы іспеттес орталықтарды арттыруымыз керек, дейді бас әлеуметтік қызметкер. Нам необходимо открыть такие центры. Қазіргі таңда балалар арасында мүгедектік өсіп барады. Сол себепті бізді облысымызда осындай орталықтарды ашу қажеттілігі бар. Ол Қонаевта ғана емес, барлық аудандарда жүзеге асуы керек. Өйткені біздің мүгедектеріміз бір жерде бас қосып, өзара алмасуына жағдай жасалуы керек. Мәселен, мұндай орталықтарда олар тұрмыстық, әлеуметтік, заңгерлік, құқықтық көмек ала алады. Оған қоса үй кезегіне тұру, несие рәсімдеу деген сияқты сұрақтарын шеше алады. Айта кетейік, қазіргі таңда облыста 42800 мүгедек бар. Оның 4200-і бірінші топта болса, 17000-і екінші топқа жатады. 16000 азамат үшінші топтағы мүгедек. Оның 6500-і балалар. Алмат Хамит, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Африка құрлығында жер екіге бөлініп жатыр. Жер қыртысының жыртылуы 2005 жылы пайда болған, ал содан бері оның бөліну тереңдігі үлкейіп келеді. Кейінірек жүргізілген зерттеу нәтижелері жердің өзегінен қатты қызған тау жыныстарының жаппай атқылауы ақауды тудырғанын көрсетті. Зерттеушілер бүгінде оның ұзындығы 3219 шақырымды құрайтынын және жыл сайын 2,5 сантиметрге ашылып кеңейіп жатқанын жеткізді. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Суданда орын алған әуе шабуылы салдарынан 22 адам қаза тапты. Бүгінде ел армиясы 20 бүлікші сарбаздың және олардың қару-жарақтарының жойылғанын мәлімдеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше соққыдан ондаған адам зардап шеккен. Сондай-ақ ел астанасында және Кордофан мен Дарфур аймақтарында 1133 адам ажал құшты. Қақтығыс кезінде 3 миллионнан астамы үйлерін тастап, оның 700 мыңға жуығы көрші елдерге қашып кеткен. Канар аралдар маңындағы суда 100 мигрант үсті-үсті жоғалып кетті. Оларға көмек көрсетін Walking Borders тобының ақпараты бойынша, үш кеменің біреуінде 65-ке жуық, ал екіншісінде 50-60 адам шамасында болған. Үшінші кеме Сенегалдан 27 маусымда шыққан, бортында 200-ге жуық адам болыпты. Ақпарға сәйкес 78 адамның суға кеткені расталып, 500 адам әлі де іс-түссі жоғалғандар қатарында екен мәлім болды. Біріккен ұлттар ұйымының миграция бойынша халықаралық ұйымы өткен жылы Испан аралдарына жетпек болған 559 адам теңізде қайтыс болған мәлімдеді. Осылайша 2021 жылы қаза тапқандар саны 1126 адамға жеткен. Испанияның ішкі істер министрлігі 2022 жылы Канар аралдарына 15682 адам заңсыз келген анықтаған, ал бұл 2021 жылмен салыстырғанда 30%-ға аз. Якутияда бір тәулікте 19 орман өрті сөндірілді. 9 шілде күні таңертең республикада ауданы 289228 гектарды құрайтын 174 орман өрті және жалпы ауданы 256 гектарды құрайтын бір ландшафтық өрті бар екен анықталған. Қызыл жалынға бүгінде 922 адам, 28 бірлік техника мен авиация жұмылдырылды. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Жетісу арнасы. Сақтансаң сақтайды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі төтенше жағдайлар министрін қабылдады. Әлихан Смайылов еліміздің бір қатар өңірінде ауа температурасының көтерілуіне байланысты қабылданып жатқан шаралар туралы Сырым Шәріпхановтың баяндамасын тыңдады. Министрдің айтуынша ауа райына байланысты азаматтық қорғау органдары жоғары дайындық режиміне ауыстырылды. Үкімет басшысы төтенше жағдайлар министрлігіне облыс әкімдіктерімен бірлесіп штаттан тыс жағдайларға, оның ішінде табиғи өртке және адамдардың судағы қауіпсіздігіне қажетті күштер мен техникалық құралдарды жұмылдыру тапсырды.
Алматы облысында құтқарушылар мереке күндері күшейтілген режимде жұмыс істейді. 70-ке тарта маман өңір аумағындағы демалыс орындарында тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп патрульдік бақылау жүргізді. Нәтижесінде суға батқан екі адам құтқарылып жағаға шығарылған. Төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің айтуынша жыл басынан 11 адам суға кетіп көз жұмған. Қайғылы жағдайлардың төртеуі Қапшағай су қоймасына тіркелген. Арасында 2011 жылғы туған жеткіншек те бар. Айтамыз, ол шомыл маусымы басталғалы бері 9 адам суға батып кетсе, оның ішінде бір бала болып тұр. Құтқарушы бөлімдерінің 4 қайық патрульдеуде бүкіл жағажай. Суға шомылған кезде абай болуын сұраймыз. Суға шомылуға тыйым салған жерге суға шомылмауға шақырамыз. Балаларды су жағажайдың қасында балаларды қараусыз қалдырмауын сұраймыз. Өйткені біздің балаларды суға бату фактісі сол қараусыз қалғандықтан болатын. Қонаев қаласында ашық суда жүзден оушынмен Қазақстан 2023 халықаралық жарысы өтті. Екі шараға отандастарымызбен бірге әлемнің 20-дан аса еліне келген әуесқой спортшылар қатысты. Елорданың 25 жылдығына орай ұйымдастырылып, 2000-нан аса адамның басын қосқан ауқымды спорт мерекесі туралы тілшіміз баяндайды. Шілденің шіліңгір ыстығын мерекеге айналдырған салтанатты шараның ашылуына облыс әкімі Марат Елеусізұлы да арнайы ат басын бұрып келді. Шетелдік қонақтар мен отандастарымызға жарыс жолында сәттілік пен көл жағалауында жайлы демалыс тіледі. Әрі енді ғана бір жасқа толған Қонаев қаласы жастар мен спортшылар ордасына айналып келе жатқанын, сондай-ақ облыс орталығындағы жазғы туризмнің тың серпін алғанын тілге тиек етті. Біз Қонаевты сол жастар спортшылар қаласы дейміз. Мында сол спортты, бұқаралық спортты дамытуға үлкен мүмкіндіктер бар. Мынау суды, су болған соң су спорттарына біраз бағыт ұстауымыз керек. Бәріптеуге, насихаттауға осы су спорттарына өте ыңғайлы жер. Тек осы туризм мен спорт ол ең керегі қазір жастарды тәрбиелеуге де, кейін халықаралық деңгейде өзімізді көрсетуге де. Аталмыш су сайысына Ресей мен Қырғызстан, Италия мен Өзбекстан, Ақш пен Испания, Үндістан мен Пакистан, Германия, бірлескен Араб әмірлігі сынды әлемнің 20-дан аса елінен 150-ге жуға өзқой спортшы арнайы келген. Ұйымдастырушылардың айтуынша жалпы қонақтар саны 2000 адамнан асады. Арасында танымалы спорт жұлдыздары да аз емес. Соның бірі 2016 жылғы Рио олимпиадасының алтын медаль иегері қазақстандық танымалы жүзуші Дмитрий Балашов. Ландин де осында айтулы шараның мерейін асырып жүр. Вот сегодня я здесь и очень приятно здесь присутствовать. Великолепная организация, очень много участников, очень много иностранных гостей сегодня здесь. Поэтому это здорово, что подобные мероприятия проводятся у нас. Опять же, развивают массовый спорт. Очень приятно видеть столько любителей плавания сегодня здесь. Поэтому я очень рад. Всем участникам желаю удачи. Получить удовольствие сегодня. Ну и, конечно же, показать свой самый лучший результат. Всем желаю победить. Қонаевта қатарынан екінші мәрте өтіп жатқан аталмыш халықаралық жарысқа ер әйел демей 7 жастан 70 жасқа дейінгі әуесқойлар қатысуға мүмкіндік алған. Олар 2 күн бойы 5 және 1,5 шақырымға, сондай-ақ 800 метр аралыққа жүзіп, 8 жас дәрежесі бойынша өзара шеберлік байқасады. Бүгінгі ашық суда жүзуден 5 шақырымдық сайысқа ерлер мен әйелдерден құралған 700-ден аса қатысушы дәл қазір жарыс жолына шығып кетті. Мұнда барлық қауіпсіздік шаралары сақталған, ал таңғы мезгіл дегенмен көлде суда аса салқын емес. Жылы жарыс жеңімпаздарының алғашқы легі 1,5 сағат шамасында оралады деп күтіліп отыр. Бізде бірге күтеміз. Дегенмен жарыс жолы біз күткен 1,5 сағатқа созылмады. Алматы қаласынан келген 26 жасар әуесқой спортшы Ришат Рашабов 5 шақырым жүзу жолын 57 минутта аяқтап жүлде басынан көрінді. Дистанция потрясающая, шлось довольно легко. Моментами захлебывался, а так дистанция прошла очень интересно, весело. Поэтому призываю всех участвовать. Развивайте себе силу, выносливость. Всего хорошего. Шара ұйымдастырушылары мұндай үлкен жарысты облыс орталығында, яғни Қапшағай көл жағалауында өткізудің мүмкіндігі мол екенін айтып отыр.
Қапшағай су қоймасында ең жақсы осындай мероприятие өткізуге ең лайықты жер. Басқа жерде ондай таза су, жақын жерде үлкен қала, аэропорт деген жоқ. Осындай международный сарена өткізу үшін Қапшағайдағы су қоймамыз өте лайықты. Айта кетсек, жарыс жеңімпаздары диплом, медаль және әртүрлі сыйлықтармен марапатталды. Ал игі шараның өтуіне Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі, Алматы облысы әкімдігі, сондай-ақ Қазақ туризм ұлттық компаниясы мен Ошенман Қазақстан қоғамдық қоры мұрындық болған. Бұл жарыс әлемнің 15 елінде жыл сайын ұйымдастырылады. Құрманжан Қасымжанұлы, Хангелді Ахметханов, Жетісу арнасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы 20-30-да өздеріңізбен қайта жүрсем. Арна осылы болсын.